Меркідегі қариялар ыстық көлде тегін демалып келді. Оған аудандағы қалталы азаматтар демеушілік жасап жансай. Демалысқа түрлі салада жұмыс істеген еңбек ардагерлері тартылды. Қырғыз еліндегі Бермет шипажайына барған қариялар бір серпіліп қалдық дейді. Құрамына 18 ақсақал енген бір топ ардагер 31 тамыздың таңынан жолға шығып, шекара асып көтеріңкі көңіл күймен көлге қарай аттанып кетті. Бұл турға еліне еңбек етіп халқына қызмет жасаған қариялар барды. Олардың сапында кешегі бригадир, зоотехник дәрігер, мұғалім, басшы, мемлекеттік қызметкер, ауыл аудан басшылығында жүрген бірнеше саланың ардагерлері қамтылды. Міне бүгін біздің демалысымыздың 4-ші күні. Мына көлдің ортасына дейін ақымен жүзіп келіп, сіздерге сұхбат беріп жатқаным осы. Демалыс өте тамаша, керемет болып жатыр. Күніге әртүрлі іс шаралар, таза жұту, көлге шомылу, күннің көзіне қыздырыну, сол сияқты көптеген көңілді демалыс болып жатыр. Табиғаты ерекше ыстық көл қашанда жайлы демалыс орны дейді қариялар. Есте қаларлық сәттің бірі баяғы бала кезде көрген Шыңғыс Айтматовтың ақ кемесіне мініпті. Ал тау аңғарында орналасқан тереңдігі 700 метрге дейін жететін ыстық көлдің шипалы суына шомылудың өзі бір ғанибет дейді еңбек ардагерлері. Біз бүгін қазақ туғандардың ардагерлері бүгін ыстық көлге келіп отыр. Қырғызстанның қазақ елінің бір туғандығын бекемдеп атайын өздерінің бір жақсы дивизиямен келген екен. Біздің ардагерлерге, қазақ туғандарға разылық білдіреміз. Қазақстан айылының, Қазақстан облысының Мерков ауылынан келген ардагерлер екен. Біз қуаныштамыз сондай туғандарды тосқанға. Қырғыз елінде ыстық көлдің төрінде демалып қайтқан қариялар қолдау білдірген азаматтарға алғысын жеткізді. Қариясы бар елдің қазынасы бар деп елімізде еңбек ардагерлеріне құрмет пен қошемет жалғасып келеді. Аяжан Жанәли, Еркін Жасыбай, Айқын Ақпарат.